Қайғылы жағдай болуы мүмкін еді. Қарағандыда қала орталығындағы 9 қабатты үйдің бірінде лифт құлады. Абырой болғанда оның ішінде адам болған жоқ, проблемалар мұнымен аяқталған жоқ. Енді тұрғындар лифтсіз қалды және жарты ғасырлық құрылымның не болғанын білгісі келеді. Тілші тарқатсын. 4 марта и в 10 утра где-то примерно такой погром был. Это было что-то, знаете, как будто стенка рушилась. Мария Козлова болған оқиғадан шошынып қалды. Оларға қатты дыбыстар естілген, кейін сыртқа шыққаннан кейін мән-жайды түсінген. Лифт 9 қабаттан 1 қабатқа дейін үлкен жылдамдықпен құлаған. Тұрғындарды оның ішінде адам қалып қоймады ма екен деген сұрақ алаңдатты. Бірақ қуанышқа орай жедел саты бос болған. Нам никто вразумительный. Мен даусынан бірден білдім, тарсылдаған үні менің құлағымнан өтті. Я, қазір кішкентай балалары бар, аяғы ауыратын адамдар жоғары қабаттарға шығу үшін лифттің көмегіне жүгінеді. Құдай сақта осы жолы ешкім мінбеген. Енді тіпті тұрғындар жедел сатыны қолдануға да жүрексініп қалды. Лифт жөндеу керек біріншіден. Басқа лифт саласыздар ма? Біз енді өзімізге осы осы жерде тұрғанымызға біраз болды. Мен әйелім ауырат. 5-жерде тұрамыз. Мен өзім пенсионермін. Сосымар қандай, сіздерге бәрін осын жөндесе деген мақсатпен біз бәрін шақырып атырмыз. Осынау келеңсіздікке орай біз Атлант жауапкершілік шектеулі серіктестігіне хабарластық. Өйткені тұрғын үйде осымен 3-ші апта лифт құрылғысы қолдануға жарамсыз тұр. Кто отвечает за эти... Бізді бұл жағдай көп ойландырды. Лифт қызметіне Қарағанды лифтері компаниясы жауапты. Барлығына солар жауап беру тиіс. Тұрғындардың айтуынша, 3 жыл бұрын лифтті ауыстыру туралы сөз болған, бірақ ол әңгімеде желге ұшқан. Бұл лифтінің істеп тұрғанына келесі жылы 50 жыл болады. Тұрғын үй 1975 жылдан бері салғанын ескертсек, лифт 2 мерзімге жұмыс істеді. Енді тіпті қосалқы бөлшектер де табылмайды. Жалпы жеделсатыға жауапты компанияның қызметінде 400-ден астам лифт бар, және олардың 15-нің қолданыс мерзімі тәмамдаған. Я звоню в Астану всем своим коллегам. Мен Астанадағы әріптестеріме хабарластым. Оларға мұнда келіп тексеріс жүргізсін дедім. 50 жыл болған лифтті қайта жөндеу жұмысына ғана бағыттай аламыз. Ал ауыстыру мүмкін емес. Тұрғындар жауапты компаниядан жаңа лифт орнатуды талап етеді, бірақ олар бұл үшін ақша жоқ екен және жұмыс тоқтатылған өз еріктерімен мойындап отыр. Лифт өзі бір жылдың ішінде жөндеп салады, одан кейін сол жетінің ішінде жеті болмай сынады. Оны қайтып шақырамыз. Мынау лифттің жаңа мынау роботиктерді бізден енді өте шаршаған шығар. Облыстық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық жаңғырту орталығы директордың айтуынша, бүгінде Қарағанды, Абай және Теміртау қалаларында 59 лифтіні ауыстыруға жет. Ол жеделсатылар іске жарамсыз күйінде тұр. Ал тұрғындар лифті қызметін асыға күтуде. Биылғы жылы олардың тек 25-ін ауыстыру жоспарлануда. Жоспарлы сметалық құжаттама дайын, бюджеттік өтінім жіберілді және жыл сайын ақша күтумен уақыт өтуде. Біз бұған нақты жауап бере алмаймыз. Қаржыландыру жағын ойланып отырмыз. Не мемлекеттік, не жергілікті қаржы кетеді. Ақша тек маусым айында болады. Біз 25 лифт орнатамыз. Солай бекітілген болса, солған істелінеді. Мүмкіндігінше бәрі. Мысалы, былтыр 25 лифт деп 40 лифт жасадық. Біріншіден тұрғын үйді жаңғырту бағдарламасын қолдану үшін барлық құжаттар пакетін дайындау керек. Ең бастысы барлық тұрғындардың кем дегенде 3-ші қабаттан бастап жоғарғы қабаттарға дейін келісімін алу керек. Несие пайызсыз дей тұрғанмен мәселе тұрғындар төлейтін 10 миллион төңірегінде туындайды. Содан кейін тағы бір жыл күту керек, тіпті одан да көп қаржыландыру жасалуы мүмкін. Тұрғындар лифтті тез арада ретке келтіреді деген үмітте. Еркеғали Бекболат, Николай Шевлев, 5-ші арна.